Жақсылық пен жамандық. Жасы үлкен ата мен оның немересі үйдің алдында ырсылдап алпарысып жатқан екі итке қарап отырыпты. Иттердің біреуі ақ, екіншісі қара. 12 жасар немере өзін білгелі осы иттер үнемі атасының үйі алдында алпарысып жататын. Атасы көзін алмай қарайтын ірі иттер еді бұлар. Немере, ата, иттеріңіз соншалықты үлкен, үйіңізді қорғауға біреуі де жетер еді ғой, неге екеуін ұстайсыз? Ал түстері ше, неге біреуі ақ, екіншісі қара болуын қаладыңыз деп сұрады атасынан. Жасы 70-ке жеткен ата немересіне күлімдеп қаратты. Ол иттерім деді, мен үшін екі таңба, балам. Ненің таңбасы? Жақсылық пен жамандықтың. Тура осы иттер ұқсап, ішіміздегі жақсылық пен жамандық үнемі күресіп жатады. Иттерге қараған сайын соны ойлаймын. Сол үшін оларды қасымда ұстаймын. Кішкентай бала, күрес болса, онда жеңген мен жеңілген де болуы керек деп. Қалай ойлайсыз, осы күресті қайсысы жеңіп шығады екен? Атасы балаға күлімдеп қарап. Қайсысы дейсің ба, балам? Мен қайсысына көп тамақ берсем сол. Бұл әңгіменің астарында өте терең тәрбиелік мән жатыр. Ата екі ит арқылы адамның бойындағы жақсылық пен жамандықты бейнелейді. Екеуі үнемі күресте, ал жеңетін жақ, сен неге көбірек көңіл бөлсең, соны азықтандырсаң, сол үстем болады дегені. Яғни, егер адам жақсылықты, мейірімділікті, сабырды, кешірімділікті, адалдықты көбірек ойлап, соған сай әрекет етсе, ішкі ақ ит жеңеді. Ал ашу, қызғаныш, жек көрушілік, реніш секілді сезімдерге бой алдырса, қара ит күшейеді. Бұл адамның ішкі рухани тәрбиесіне қатысты өте бейнелі әрі әсерлі мысал. Мұны ата-аналар да, мұғалімдер де, өзіміз де күнделікті өмірде есте ұстағанымыз дұрыс.